Қайырлы таң, көрермен. Қазақта жалғыздық Құдайға ғана жарасқан деген сөз бар. Бірақ менің әріптесім Жансая ол сөзбен мүлде келіспейді. Иә, қымбатты көрермен, егер адамның жаны қаласа, неге жалғыз өмір сүрмеске? Әй, қайдам. Мүмкін халықтың пікірін білеміз? Ендеше, кеттік. Кеттік. Жалғыз адам жетістікке жете ала ма негізі? Қалай ойлайсың? Жоқ, жалғыз адам жете алмайды деп ойлаймын, себебі әрқашан бір өзінің қазіргі таңда поддержкасыз ешқандай жетістікке жете алады деп айта алмаймын. Сенің ойың сонда жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас деп адамның қасында бір көмекшісі болу керек. Иә, әрине, мысалы өмірде де мысалы бір жетістікке жету үшін сенің қасында поддержкаң болу керек. Қазіргі таңда ата ана мысалы сені әрқашан қолдайтын бір мотивация беретін адам болу керек. Жалғыздық Құдайға ғана жарасқан деген сөз бар, иә? Негізі жалғыз өмір сүруге бола ма, қалай ойлайсыз? Жоқ, жалғыз өмір сүруге қиындау болады деп. Қиындау болады, себебі бәріміз мысалы біздің өміріміз адамдармен қарым-қатынаста құрылған ғой мысалы. Кез келген жұмыс адамдармен байланысты, мысалы отбасы құру ол адамға байланысты. Ол қарағанда қай бағытта, қай сферада қарағанда ол шешуге болады. Халықтың ойын сұрауды жалғастырамыз. Мына жерде бір жігіт отыр екен, содан бірге сұрақ көрейік. Ассалаумағалейкум. Жалғыз адам жетістікке жете ала ма, жалғыз өмір сүре ала ма адам, қалай ойлайсыз? Енді адам әртүрлі болады ғой енді. Кей адам өмір сүре алмауы мүмкін, кей адам өмір сүруі мүмкін деген ойдамын өзім. Бірақ жалғыз өмір сүру дейтін енді өте қиын нәрсе. Мысалы мен өзім жалғыз өмір сүрсем, өмірден түңіліп кетуім мүмкін. Болмаса өзімді жоғары көтеруім мүмкін. Жалғыздық туралы бір-екі сұраққа жауап бере аласыз ба? Жалғыз өзі жетістікке жете ала ма? Енді әркім әртүрлі ғой, бірақ та қиын шығар жалғыз өзі жүруге. Иә, жалғыз бақытты болу мүмкін емес деп ойлайсыз ба? Иә, ойлаймын. Жетістік арқылы, мысалы жалғыздық арқылы көп адамдар қиыншылық көріп жетістікке жетті. То есть жалғыз болғанымен адам өз жетістігіне тезірек жетеді біреумен болғанда. Егер біреумен болса, онда ол наоборот артқа тартуы мүмкін. Ал егер жалғыз болса, ол өзімен бір нақты бір ойын алады да сол ойға нақты өзі жетеді жалғыз. Жалғыздық дей ме, қорқа ма біреу, үркей ме? Мен болсам тіпті үйреніп қалған бұл күйге. Әйтсе де қырғыр бол жалғыздықтың ешқашан төнбесе деймін жағымсыз ешбір бұл күйге. Иә, Жансая, халықтың пікірін білдік, бірге сенің ойың өзгерген шығар. Иә, саламат. Халықтың пікірі жаяудың шаңы шықпас, жалғыздың үні шықпас деген қағидаға сүйенеді екен.